Әл-Мәжид, даңқты, абырой иесі. Алла Тағаланың көркем есімдерінен. Толық мағынасы: даңқты, ұлы, құрметті, өз істерінде көркем. Ол дүниені ризықтармен толтырады. Зікір етудің пайдасы: абырой беделінің артуы. Я Мәжид, Я Мәжид, Я Мәжид, Я Мәжид, даңқты, Я Мәжид, Я Мәжид, ұлы, Я Мәжид, Я Мәжид, Я Мәжид, құрметті, өз істерінде көркем. Я Мәжид, Я Мәжид, Я Мәжид, Я Мәжид, дүниені ризықтармен толтырушы. Я Алла Субхану Тағалам, біздің абырой беделімізді арттыра көр. Алла Тағала дұға тілектеріңізді қабыл етсін.